Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандарға массаж жасаушы мамандығына оқыту тәжірибесі сәтті өтті. Енді медицина ұстаздары батыс өңіріні ұқалаушы мамандармен қамтамасыз етпек. Ресей Федерациясының өкілдері Ақтөбе медицина колледжі түлектерінің біліктілігін жоғары бағалап отыр. Ақтөбелік екі студент Ресейдің Кисловодск қаласында өткен мүмкіндігі шектеулі жандар арасында өткен халықаралық біріншіліктен жүлделі оралды. Айта кету керек, өткен жылы оқуын тамамдаған 15 жас маманның барлығы жұмысқа орналасқан. Келесі кезеңге де сұраныс жоғары. Өңірде көру қабілеті нашар 3000-нан астам адам бар. Олардың көбі мемлекеттен берілетін әлеуметтік төлемақыға қарамай өзі нәпақа табуға талпынып жүр. Я могу зарабатывать. Мен өзім ақ жалақы табаламын, жұмыста істей аламын. Тек өзімнің қамымды емес, басқа да адамдарға қажетпін. Осы қуантады. Болашаққа жоспарым көп. Массаж жасаудың жаңа түрлерінде үйренгім келеді. У нас есть планы. Біз болашақта мүмкіндігі шектеулі азаматтарға инклюзивті білім беру орталығын ұйымдастыруды жоспарлап жүрміз. Себебі батыс өңірінде тек біздің ғана білім мекемесінде көру қабілеті нашар студенттерді массажист мамандығына үйретеміз.